Ey yo, I'm a legend Thanos. Матграмда келген мына бір есепті шығарып тастайық. Let's go! Тек тақ сандардан тұратын 5-ке еселі болатын қанша төрт таңбалы сан құрастыруға болады? Төрт таңбалы сан дегендіктен, бізде төрт орын бар. Ал енді ойланамыз. 5-ке еселі болу үшін оның соңғы цифры 5 немесе 0 болу керек. Ал бізге айтты, тек қана тақ сандардан тұратын деді. 0 тақ санға жатпайды. Сондықтан біз соңғы орынға тек 5-ті ғана орналастыра аламыз. Ол бір ғана сан. Енді оның алдында бізде цифрлар қайталанады, қайталанбайды деп ондай ешнәрсе айтылған жоқ. Сондықтан біз барлық тақ цифрларды қарастырамыз. Ол бізде 1, 3, 5, 7 және 9. Бұлардың жалпы саны бесеу. Сондықтан біз бірінші орынға 5 цифр, екінші орынға 5 цифр, үшінші орынға 5 цифр. Ал төртінші орынға айтқанымыздай бір ғана цифр қоямыз. Енді мәнін табу үшін бұларды көбейтсек, жеткілікті. Сонда бізде шығатын сан 125 болады. Hey yo, you understand? I like you.